Әкімдер 4 миллион тенге айыппұл төлейді. Павлодар облысында жол сапасына атүсті қараған 21 ауыл басшысы әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Тағы бірқатар лауазымды тұлғалардың үстінен шағымдар түскен. 100% егілді. Шығыс Қазақстанда Тоқтамыс, Медеу елді мекендерінің тұрғындары түгел коронавирусқа қарсы вакцина алды. 42-ке дейін өңірде егу жұмыстары толық аяқталады, дейді мамандар. Егілу керек. Енді бұрынғы қалыпты өмірімізге келу үшін. Ауғанстаннан қашып, әуежайға баса көктеп кірген мыңдаған адамға қарсы әскерилер ескерту ағатты. Ал ақш бастаған алпауыттар мұндағы дип миссияларын көшіріп, қызметтерін тоқтатып жатыр. Армағайын ұлттық арнада ақпарат, студияда Армангүл Тоқтамұрат. Президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың Корея Республикасына мемлекеттік сапары басталды. Қазақ басшысы бұл елге президент Мун Чжэ Иннің шақыруымен барды. Сапар барысында екі ел арасындағы әріптестікті дамытуға негіз болатын бірлескен мәлімдеме қабылданбақ, бірқатар екі жақты құжаттарға қол қойылады деп күтіліп отыр. Мемлекеттік сапар аясындағы өзге де жоспарды Сеулде жүрген әріптесім Альбина Әшімнен білейік. Альбина, қайырлы кеш, сөз өзіңде. Рахмет, Армангүл. Кеш жарық, құрметті көрермен. Қазақстан президентінің борты бірер сағат бұрын Сеулге қонды. Бүгінге қандай да бір ресми шаралар жоспарланбаған, басты кездесулер ертең өтеді. Бұл Қасым-Жомарт Тоқаевтың Корея Республикасына алғашқы сапары. Әрі атап өтетін жайт, қазақ басшысы пандемия басталғалы Корея Республикасына мемлекеттік сапар жасап жатқан тұңғыш президент. Сондықтан ресми Сеул жоғары деңгейдегі кездесуге қызу дайындалып жатыр. Басталаңдардың біріне екелдің ынтымақтастығын сипаттау үшін Қазақстан мен Корея Республикасының тулары ілінген. Сондай-ақ бұл сапар Корея Республикасының азаттық күнімен тұспа-тұс келді. Осынау мемлекеттік мерекеде қазақ елі кәріс халқы үшін маңызы зор сый жасамақшы. Қызылордада жерленген Корея батыры тәуелсіздік үшін күрескен генерал Хон Бем Доның сүйегі тарихи отанына оралады. Былтырдан бері жүргізілген келіссөздер жемісті аяқталды. Кеше Кореядан Қызылордаға арнайы делегация барып, осылайша Қасым-Жомарт Тоқаев сапары аясында кәріс батырының сүйегі туған жеріне жеткізіледі. Қазақстанның бұл қадамын кәріс халқы үлкен ілтипатпен қабылдап отыр. Өз тарапынан Сеулде ұлы ақынымыз Абай Құнанбаевтың құрметіне бюст орнатты. Ертең оның ашылу рәсіміне Қасым-Жомарт Тоқаев қатысады. Ал енді экономикалық бағыттағы жоспарларға тоқталсақ, қазір қос ел мұнай, машина жасау, құрылыс салалары бойынша ортақ жобаларды жүзеге асырып жатыр. Ал осы сапардан кейін әріптестік аясы кеңейе түсуі тиіс. Бұған қатысты Корея сарапшыларының пікірін тыңдаған едік. Назарларыңызға ұсынамыз. Екі мемлекет Корея экономикасын дамыту платформасымен Қазақстанның 2025 жылға дейінгі ұлттық даму жоспары аясында әріптестігін дамыта түсет деп ойлаймын. Әсіресе цифрлық технология, ақылды қалалар мен фермаларға басымдық берілуі тиіс. Біз Қазақстанда жасыл технологиялар мен су ресурстарын басқару бағыттарына ерекше мән берілетінін білеміз. Бұл салаларда да ортақ жобаларға кірісуге болады. Қасым-Жомарт Тоқаев бұл сапар барысында Корея президенті Мун Чжэ Инмен келіссөздер жүргізіп, осы елдің 20 шақты бизнес өкілімен кездеседі. Олардың ішінде алпауыт компания, Samsung президенті де бар. Жалпы жоспарлар ауқымды, кесте тығыз. Шаралар Сеул уақытымен шамамен таңғы 7-де басталады деп жоспарланған. Ал мемлекеттік сапардың қорытындысы жайлы ертең белгілі болады. Менде бүгінге осы. Армангүл, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, Альбина, тағы ақпарат күтеміз. Осы Сеулға бармас бұрын мемлекет басшысы Ауғанстандағы жағдайға байланысты кешелі бері екі жиын өткізді. Бұл туралы президенттің баспасөз хатшысы Берік Уәли хабарлады. Жиынға премьер-министр, ұлттық қауіпсіздік комитетінің басшысы және бірқатар министрлер, бас прокуратура, мемлекеттік күзет қызметі мен қауіпсіздік кеңесінің хатшысы қатысты. Ауғанстан Ислам Республикасындағы ахуалға байланысты ұлттық мүддемізді ескере отырып, шұғыл әрекет шаралары мен ел азаматтарының қауіпсіздігін қамтамасыз ету мәселелері талқыланды. Президент құзырлы мекемелерге Ауғанстандағы жағдайды жан жақта бақылауда ұстауды тапсырды.
Ал ауған тәліптері елде ондаған жылдарға созылған соғыстың аяқталған жариялады. Айта кетсек, олар мемлекетті жексен бүгіні толық басып алды, бірақ радикалдық қозғалыс халықты қанша жерден сабырға шақырса да, мыңдаған адам шетелге қашу үшін әуежайға ағылып жатыр. Ал авиациялық терминалды жайлаған бей-берекетсіздік кезінде оқ атылып, бірнеше адам қаза тапты. Тақырыпты Арыстан Рысбек жалғастырсын. Бүгін Кабул әуежайындағы бей-берекетсіздік кезінде 5 адам қаза тапты. Олардың неден мерт болғаны әзірге белгісіз. Айта кетсек, кешеден бері мыңдаған ауғандық тәліптердің қатал билігінен қауіптеніп әуежайға қашып жатыр. Және де жүздеген адам шетелге кету үшін Американың әскери ұшақтарына мінуге әрекет жасаған. Байбаламға салынған жұртты тоқтату үшін ақш сарбаздары аспанға оқ атты. Соңғы мәліметке қарағанда Құрама Штаттар өз елшілігі қызметкерлерін түгелдей эвакуациялады. Батыстың басқа елдерді дипломатиялық миссияларын көшіріп, қызметін тоқтатып жатыр. Талибан болса, Ауғанстанның батысшыл үкіметінің армиясына небары бір аптада тойтарыс беріп, күллі елді басып алып, жексенбі күні Кабулға жетіп, президент сарайына да енді. Содан кейін радикалдық ұйым соғыстың аяқталғанын жариялады. Біріккен ұлттар ұйымының Ауғанстан жөніндегі өкілінің бұрынғы орынбасары Петер Калбрайттың пікірінше, билік әскерінің бұл соғыста ойсырай жеңілуіне ең алдымен коррупция кінәлі. Талибан үкімет әскерінен әлде қайда кішкентай. Тәліптердің қолында билік армиясының қолындағы заманауи қару да, әуе күштері де, ұшақтары да жоқ. Бірақ үкіметтің жемқорлыққа құныққаны сонша, ауған полициясы мен жауынгерлері айлар бойы жала қалмады. Оларға құрал жабдықтар да, оқ дәрі де, азық түлікте дұрыс берілген жоқ. Сондықтан бәрібір ұтылатын соғыста ешкім өзін құрбандыққа шалғысы келмеді. Нью-Йорк Таймс газетінің хабарлауынша Ауғанстан президенті Ашраф Ғани Өзбекстанға қашқан. Ол Ташкентке жұбайымен және екі кеңесшісімен жетті деген мәлімет бар. Ғани мұндай шешімді Кабулды қантөгіске жол бермеу үшін қабылдағанын мәлімдеп Фейсбуктегі парақшасында жазба жариялады. Көптеген ауғандық Талибан шариғат немесе исламдық діни заңдарды енгізіп, бұрынғы қатал тәжірибеге қайта оралады деп қауіптеніп отыр. Талибтер 1996-2001 жылдары билік еткенде Ауғанстанда әйелдер жұмыс істей алмады және таспен ұру, дүре соғу, дарға асу сияқты жазалар қолданылды. Дегенмен ислам әмірлігін құруды мақсат еткен ұйым бұл жолы әйелдердің құқықтарын құрметтеуге шетелдіктерді де ауғандықтарды да қорғауға уәде беріп отыр. Рейтер агенттігінің хабарлауынша соңғы апталардағы дүрбелеңнен кейін Ауғанстанда билік ауысып бүгін тыныштық орнай бастаған. Соғыстан, жарылыстардан, жанкештілердің бомба жаруынан әркім жаршады. Қазір жағдай өзгерді. Бәріміз тыныштық пен бейбітшілікте өмір сүреміз деп үміттенемін. Президент Джо Байден болса, ақштың Ауғанстандағы әскери миссиясын тамыздың 31-іне дейін аяқтайтынын жариялай отырып, бұрынғы республикашыл президент Дональд Трамптың жоспарын жалғастырып, қазір үлкен сынға ұшырап отыр. Оның ойынша Америка ауғаннан қашқан жоқ, және әр ел өз жерін өз қорғау керек. ақш 2001 жылғы 11 қыркүйектегі шабуылдан кейін Ауғанстанға басып кірді. Себебі сол алапат терактіні жоспарлаған Аль-Каида ұйымын Талибан ауған жеріне паналатты. Тәліптер билігін тез құлатқаннан кейін Құрама Штаттар ондаған жылдарға созылған соғыс пен толқулардан қажыған Ауғанстан заманауи елге айналдыруға үміттеніп, мемлекет құрылысына бет бұрды. Бірақ Вашингтонның бұл жоспары арада 20 жыл өтсе де орындалмай отыр. Арыстан Рысбек, Бекбол Әкімхан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Енді елдегі эпидахуалға ауыссақ, жағдай әлі де күрделі. Қазір 16 өңір қауіпті деңгейде тұр, тек Түркістан облысы ғана жасыл аймақта. Сондықтан республика бойынша жағдай тұрақталды деуге келмейді. Мәселен, кеше бір күнде вирустық белгілер пневмониядан 25 науқас қайтыс болды. Күн сайын вирус жұқтырғандар саны да артып жатыр. Бір тәулікте 7217 адам індетке шалдыққан. Вирустық белгілер бар пневмония 98 адамнан анықталды. Қазір 119 мыңдай тұрғын ем алып жатыр, 2000-ға жуығы ауыр жағдайда. Індетке қарсы вакцинаның бірінші компонентін алғандар 6 миллионнан асты. Эпиджағдайға ұшығып тұрса да, екпе алмаған қызметкерлерді жұмысқа кіргізген ұйымдарды анықтайтын мониторингтік топтың алгоритмін шұғыл бекіту керек. Вакцина салдырмағанымен қоймай, ПТР-тест тапсырмай жұмыс орнына барып жүргендерге жазаны күшейту керек. Премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов коронавирустың тарауына жол бермеу жөніндегі ведомствоаралық кеңестің отырысында жауапты мекеме басшыларына осындай тапсырма берді. Ол өңірде бекітілген вакциналау жоспары орындалмай жатқандығын атап өтті. Сондай ақ карантин тәртібін бұзғандарды анықтау жөніндегі мониторингтік топтардың қызметін күшейту керектігін де қадап айтты. Шығыс Қазақстанда бас санитар дәрігердің қаулысына сәйкес карантин мерзімі 29 тамызға дейін ұзартылды. Тек соңғы тәулікте облыс бойынша 266 адам індетке шалдыққан. Шектеу шараларының мерзімі қауіпті кеселдің таралу бойынша ахуалдың өзгеруіне сәйкес қайта қаралуы мүмкін.
Ірі мегаполис Алматыда да карантиндік шектеулер тағы бір аптаға созылды. Бұл туралы қалалық санитарлық эпидемиологиялық қадағалау департамент айтты. Қазір бізбен тікелей байланысқа әріптесім Қуан Нұрақын шығып тұр. Қуан, қайырлы кеш, карантиндік шектеулердің созылуына не себеп, жалпы шаһардағы эпидахуал қалай? Қайырлы кеш, Армангүл. Я бірер минут бұрын жаңа қаулыға қол қойылғаны белгілі болды. Яғни ертеңнен бастап қалада толық локдаун жалғасады. Тәртіп бұрынғыдай қала бермек, яғни ашық жобасына қосылған нысандар ғана жұмыс істей алады. Оның өзінде тек кешкі сағат 8-ге дейін ғана рұқсат етіліп отыр. Ал ашық бағдарламасына тіркелмеген кәсіпорындар мен ұйымдардың жұмысы тоқтатылмақ. Бұл тізімге мемлекеттік органдар, денсаулық сақтау ұйымдары, азық-түлік дүкендері мен дәріханалар кірмейді. Бүгіннен бастап қала емханаларына Қытайдың Вирусил вакцинасының 10 мың дозасы жеткізілгенін айта кетейін. Осы аптада қосымша тағы 35 мың доза келуі мүмкін. Бұл екпені дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы биыл мамыр айында мақұлдаған. Қаланың бас мемлекеттік санитарлық дәрігері шектеу шараларының жеңілдеуі қала тұрғындарының вакцина алуына байланысты дейді. Если мы достигнем 70-80%. Біз шектеу шараларын алып тастау үшін қала тұрғындарының 70-80% вакцина алу керек. Қазір қала бойынша әлі де болса ұжымдық иммунитет қалыптаспады. Мегаполис қызыл аймақта. Екпе алғандардың саны осы межеге жетсе ғана біртіндеп шектеуді жеңілдететін боламыз. Айта кетсем, қазір Алматыда 6300 адам стационарларда ем қабылдап жатыр. Олардың 246-сы бала. Соңғы тәулікте қалада 1500-ден аса адам вирус жұқтырды. 434 науқас жансақтау бөлімінде өмір үшін арпалысып жатыр. Амбулаториялық бақылауда 13 мың тұрғын бар. Бір күнде 5 мың алматылық вакцина салдырды. Ал мегаполис бойынша екпе алғандардың жалпы саны 811 мыңнан асты. Мендегі бар ақпарат осы, Армангүл, сөз түзгіні өзіңде. Рахмет, Қуан. Осы Алматы қаласында жалған ПТР анықтамасын сатқан студент ұсталды. Шаһардағы медицина университетінде оқитын жігіт жеке емдеу орталығында жұмыс істеген. Жедел іздестіру шаралары нәтижесінде жалған ПТР анықтамасын сату дерегі расталып отыр. Күдікті өз қызметін 20 000 теңгеге бағалаған. Аталған факт бойынша қылмыстық іс қозғалды. Өз кінәсін толық мойындаған 25 жастағы тұрғын бұл іске бір-ақ рет барғанын айтты. Тергеу барысында оның тағы қанша адамға жалған құжат дайындап бергені анықталатын болады. Мен бір адамға ғана ПТР сынамасының нәтижесін дайындап бердім. Бұл үшін 20 000 теңге алғаным рас. Өз күнәмді толық мойындаймын. Және осы әрекетіме өкінемін. Ал шығыс Қазақстанда заңсыз жолмен вакцина паспортын жасаған ер адамның әрекеті әшкереленді. Развесил объявление. Вакцинация. Паспорт COVID-19. Облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің мәліметінше 43 жастағы тұрғын бұрын істі болған. Жеңіл жолмен ақша таппақ болған алаяқ жалған құжатты 5 000 теңгеге сатып келген. Арнайы компьютерлік қосымшаның және фотошоптың көмегімен вакцина паспорттарын жасаған. Қазір сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Қазіргі уақытта күдіктің үстінен Қылмыс кодексінің 385-ші және 190-ші баптары бойынша сотқа дейін тергеу жүргізілуде. Жалған екпе төл құжаттарын алу үшін барлық азаматтар анықталып, жауап алынады. Елде эпидахуал мәз емес, сонда да той-тойлау тыйылар емес. Әр өңірде құрылған мобильді топтар ережені елемеген нысандарды анықтап жатыр. Өңірдегі тілшіміз Сәбит Әлдебай толығырақ айтсын. Таразда түнгірейт кезінде дамхана есі тәртіп сақшыларымен дауласып, ішке енгізбей қойды. Тойды тарқату үшін арнай жаса қалдыруға тура келді. Қақпаның құлпын бұзуға төтенше жағдайлар департаментінің мамандары шақырылды. Жалпы түнгірейт кезінде карантин талаптарын өрескелді бұзған 10 сан анықталды. Олардың арасында кино театр да бар. Карантинде кино көрсеткен кәсіпкер 700 000 теңгеге жуық айыппұл арқалады. Ал 10 000-ға жуық дамхана мен мейрамхана иелеріне 640 000-нан айыппұл салынды. Жауаптылар ережені ескермейтіндердің аз еместігін айтады. Ал аймақта тәулігіне 100 адам кеселге шалдығуда. Біз енді өзімізге тиесілі жұмысты жасадық. Қазіргі таңда мынау ахуалға байланысты күніге жүреді, күшейтілді түрде 4 группа 4 жақтан жүреді. Семейде де індет кезінде той жиын жасайтындар тыйылмай тұр. Мониторингтік топ сенбі күні үйлену той өтіп жатқан 4 бірдей мейрамхана мен демалыс базаларын әшкерлеген. Тексерушілер келген бетте қонақтар қаша жөнелген. Тойхана иелеріне қомақты көлемде айыппұл салынды. Жалпы қалада 10 күннің ішінде тексерілген 45 мейрамхана мен түнгі клубтарда осы сынды заңбұзушылықтар анықталған. 15 нөл 8 2 20 түнгі сағат 18
Ал Шымкентте қаладағы мейрамханалардың бірі жексенбі күні түнгі 2-ге дейін ашық тұрған кезекті рейд кезінде кокос атты мейрамханада келушілер шамадан тыс екені, сондай олардың кальян шегіп отырғаны белгілі болды. Полицейлер тәртіпке бағынбаған тұрғындарды үйлеріне қайтарып, кәсіпкерлік нысан иелеріне әкімшілік хаттама толтырды. Өңірдегі тілшілердің көмегімен Сәбит Әлдебай, Ғани Айдарқұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Енді осы індетке қарсы вакцина алғандар туралы айтсақ, Атырау облысындағы теңізкен орында екпе салдырғандар 92%-дан асты. Жасыл статус алғандар енді кәсіпорынға кірерде және вақты аяқталғаннан кейін ПТР тест тапсырмайды. Сондай-ақ жұмысшылары бұрынғыдай оқшауланбайды. Өңірде вакциналау қарқынды жүріп жатыр. 164 мыңнан астамы тұрғын екпенің бірінші компонентін қабылдады. Вакцина алғандар 30-қа қатысып, өткен демалыс күндері 10 адамның әрқайсына 200 мың теңгенің сертификаты табысталды. Шығыс Қазақстандағы Абай ауданының тұрғындары да коронавирусқа қарсы екпе алуда өте белсенді. Тіпті індетке қарсы вакцинаны кейбір ауылдың тұрғындары түгелде алып біткен. 42-ке дейін мамандар вакциналауды толық аяқтамақ. Медеу ауылының тұрғыны Мирамбул Искакова қант диабеті дертіне шалдыққан. Коронавирус өршіп тұрған шақта ауруға ауру қосып аламын ба деп қауіптенгендігін айтады. Сондықтан дәрігерлердің кеңесімен алғашқылардың бірі болып вирусқа қарсы екпе салдырған. Ауылымыз ұйымшылдықпен бәрі алды. Ешқандай қарсы келген жоқпыз. Екеуінде алдық, семьямызбен бәріміз алдық. Жалпы Медеу ауылының халқы қауіпті індетке қарсы түгелдей екпе алған. Мамандар елді мекен тұрғындары тегіс қамтылды деп отыр. Бұрында алдық қой енді екпені. Егілу керек. Енді бұрынға қалып өмірімізге келу үшін. Егін ору мен шөп шабу науқаны кезінде шаруаларға қолайлы болу үшін дәрігерлер жылжымалы егу пункттерін ұйымдастырған. Шалғайдағы орналасқан шаруашылықтардың жұмысшыларын аудан әкімшілігі емханаларға тегін тасымалдауды қолға алуда. Аудан бойынша 10 елді мекен бар, соның ішінде 2-і толық алып болды. Тоқтамыс, Медеу деген ауылдар толық алып болды. Одан кейін Қасқабұлақ, Арқат сияқты ауылдар таяп қалдық. Жалпы Абай ауданында 11800-ден астам тұрғын егілуі тиіс. Қазір солардың 70%-ы екпе алған. Осы айдың соңына дейін дәрігерлер індетке қарсы вакциналауды толықтай аяқтаймыз деп отыр. Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Қазақстан ұлттық арнасы, Шығыс Қазақстан. Елордада 17 нысан санитарлық нормаларды сақтамаған үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Мониторингтік топтардың мәліметіне сәйкес көпшілік жиналатын орындардың басым көпшілігі сол жағалауда, яғни Есіл ауданында орналасқан. Олардың қатарында мейрамханалар, түнгі барлар мен үстел теннисі клубы, тіпті киім дүкендер бар. Карантин талабын бұзу оң жағалауда да тіркелді. Жиналған бүкіл материалдар әкімшілік сипаттағы шаралар қабылдау үшін уәкілетті органға берілді. Қалада эпиджағдай әлі тұрақсыз, сондықтан санитарлық талапты сақтап, көпшілік жиналатын орындарға бармаған дұрыс дейді мамандар. Қытайдың Синофарм компаниясы өндірген Верацел вакцинасы Нұр-Сұлтанға жеткізілді. Екпе ауруханалар мен оларға бекітілген сауда орталықтарына бөлінеді. Денсаулық сақтау басқармасы қиындық туғызбау үшін екі компонентті бір жерден алуға шақырып отыр. Қазір бас қалада вакцинаның үш түрі бар: отандық Казвак, ресейлік Спутник және Верацел екпесі. Қытай вакцинасының 1 миллион дозасы елге 13 тамыз күні жеткізілді. Жалпы Синофарм компаниясы мен 4 миллион вакцина алуға келісім бар. Екпе салдырған кезде жасанды антидене түзіліп, ағзаның қорғаныш қабілеті күшейеді. Сондай ақ мамандардың пікірінше, қауіпті дерт балалар арасында күрт көбейген. Сол себепті оларға да екпе салудың уақыты келді. Егер 2020 жылы бізде 250 бала коронавируспен ауырса, биылғы жылы тек 7 айда 1802 бала дертке шалдыққан. Көбейіп барады. Елімізде 12-ден 17 жасқа дейінгі 2 миллион бала бар. Аз емес. Сондықтан біз тек ересектердің емес, балалардың да денсаулығын қорғауымыз керек. Шетелде Pfizer мен балалар егілді. Тәжірибе бар. Қазір бізде де балаларға екпе салу мәселесі қаралып жатыр. Бұл уақытта ақшта 7 күн қатарынан коронавирус жұқтырғандардың тәуліктік саны 129 мыңнан асты. Жағдайда дельта штамы ушықтырып отыр. Вирустың тез жұғатын түрінен әсіресе 30-39 жас аралығындағы адамдар науқастанып жатыр. Салдарынан дәрігерлерге салмақ түсті. Рейтер агенттігінің мәліметінше, қауіпті індетпен күресіп жатқан ақхалаттылар эмоциялық жағынан зорыққан. Ал Техастағы 53 аурухананың интенсивті терапия бөлімшелерінде науқастарды қабылдауға орын жетіспей жатыр.
Джонс Хопкинс университетінің мәліметінше, тамыздың басынан бері ақшта 1,5 миллион COVID жұқтыру фактісі тіркелген. Ал Австралияда коронавирусқа қатысты шектеулерді бұзғандар үшін рекордтық көлемде айыппұл бекітілді. Сидней және жаңа оңтүстік Уэльс штатының тұрғындары бұдан былай карантин шараларын сақтамаған үшін 3700 доллар төлеу тиіс. Айта кетсек, Сидней билігі 9 апталық локдаунды тамыздың соңында алып тастайтын мәлімдеген еді. Алайда COVID жұқтырғандар санының өсуіне байланысты шектеу мерзімі тағы ұзартылуы мүмкін. Гаитиде алапат жер сілкінісі құрбандарының саны 1297-ге жетті. Рейтердің мәліметінше табиғи апаттан 5700 адам жараланып, 3000-нан астамы ауруханаға түскен. Ақштың геологиялық қызметінің болжамынша қайтыс болғандар мен жараланғандардың саны бұдан да көп болуы мүмкін. Әзірге Шалғайдағы аймақтармен байланысу қиынға соғып отыр. Қуаты 7.2 балдық зілзаладан 14000-ға жуық үй құлап, қонақ үйлер, мектептер, шіркеулерге зақым келді. Апаттан әсіресе Леке қаласы орасан зардап шеккен, зілзала ошағы 10 шақырым тереңдікте. Ел астанасы Порт-Пренстен 125 шақырымда анықталды. Дүмпулер көршілес елдерді сезілген. Тағы бір айта кететін жайт, ауа райын бақылаушылары Гаитиге бүгін Грейс дауылы соққы беру мүмкін екен болжап отыр. Күшті жел мен нөсер жаңбыр жер сілкінісінен іздеу құтқару операциясын қиындатуы мүмкін. Түркияның Қара теңіз жағалауында болған су тасқыны құрбандарының саны 70-ге жетті. Кастамону провинциясында 62 тұрғын, ал Синопта 14 адам із-түссіз жоғалып кеткен. Оларды іздеу құтқару операциясына 4600 адам мен 1000-нан астам техника жұмылдырылған. Табиғи апаттан Бартын провинциясында 13 көпір бұзылып, 45 ғимаратқа зақым келді. Түрік үкіметі тасқын жүрген аудандардың тұрғындарына тікұшақ пен азық-түлік жеткізіп, шұғыл көмек жоспары аясында 2 миллион 700 мың доллар қаражат бөлді. Еске салайық, Түркияның солтүстік провинциясында тамыздың 11-де алапат тасқын болып, қалаларда лай көшкіні жүріп, ғимараттар, көліктер мен инфрақұрылымға орасан зақым келді. Демалыс күндері Жамбыл облысының Меркі ауданында да таулы аймақтағы нөсер жауының соңы селге ұласып, жолдарды шайып кетті. Соның кесірінен республикалық маңызы бар Меркі, Шу, Бурыл, Байтал бағытындағы автоқатынас тоқтатылған. Сондай ақ ағын су темір жол қозғалысында тежеп отыр. Қараңыздар, видео, темір жол, асфальт, бәрі ағып кетті, жолдың бәрі жабылды. Топансу Аспара ауылы маңынан өтетін жолдың 3 метрдей бөлігін шайып кеткен, жақындағана жаңадан төселген жол қатты ағынға шыдас бере алмапты. Соның салдарынан жолаушылар айналма жол арқылы өтуге мәжбүр болған, сондай-ақ аққан су сол маңдағы темір жол көпірдің астын түгел шайып кетті. Сондықтан 6 жолаушы пойызы өз кестесінен кешікті, жөндеу жұмыстары түнімен жүргізілді. Бас-аяғы 50-ден астам адам мен 20 техника жұмылдырылған. Нәтижесінде 2 сағат 40 минутта бір бағыт бойынша темір жол толығымен жөнделіп, тиісті пойыздар жүргізілді. Азанда сағат 8:20-да екінші бағыт бойынша да толығымен жөндеу жұмыстары бітіп, қайтадан қалпына келтіріліп, шектеусіз пойыздар жүріп жатыр. Қазіргі таңда автомобиль, темір жол барлық көлік бойынша шектеусіз жүргізілу қамтамасыз етілген. Павлодар облысында жол сапасына жүрдім бардым қараған 21 ауыл әкімі жауапкершілікке тартылды. Енді олар мемлекетке 4 миллион теңге айыппұл төлейді. Халықтың өтініш тілектеріне құлақ аспаған атқамінерлердің үстінен тұрғындар арыз жазған. Полиция тексеру жүргізген кезде көшелердің шұрық тесік екені, көлік жүретін жерлерде жарықтың жоқтығы мен жол белгілерінің болмауы дәлелденді. Аймақ бойынша 2000-нан астам дерек анықталған. Ауыл әкімдерінен бөлек жауапты кәсіпорындар мен мекемелерден 140 мыңға да тиісті шара қолданылды. Оның ішінде 21 ол әкімшіліктің лауазым тұлғалары өз қалтасынан төлейді. Бұл мәселе бойынша бір немесе шағымдар түсті департамент басшылығына атында. Жыл басынан бері кәмелет жасына толмаған балалардың кінәсінен 60-тан астам жол көлік оқиғасы тіркелген. Салдарынан 5 сәби көз жұмды, 70-тен астамы түрлі жарақат алған. Бұл туралы әкімшілік полиция комитеті төрағасының орынбасары хабарлады. Жалпы карантин енгізіліп, онлайн оқыту форматына көшкелі балалардың қатысуымен болған заң бұзушылықтар айтарлықтай азайған. Алдын алу шаралары жиі өткізіліп жатыр, дегенмен оқу жылы басталған уақытта қауіптің артатыны анық. Сондықтан балалармен түсіндіру жұмыстарын жиі өткізген абзал, дейді полиция қызметкерлері. Балалардың жолдағы қауіпсіздігі бірінші кезекте олардың ата-аналарына байланысты екенін еске салғымыз келеді. Себебі балалар
ересектердің мінез құлқын қайталайды. Осыған байланысты барлық жол жүрісі қатысушылардың жолдағы тәртіпті сақтауға және біздің жас ұрпақты келеңсіз оқиғалардан аман алып қалуға атсалысуыңызды сұраймыз. Ақтауда ауа құрамында көмірсутек пен көміртегі тотығының концентрациясы екі есе көбейіп кеткен. Жағымсыз иіске қатысты тұрғындардан шағым көп болған соң экологтар тексеру жүргізді. Нәтижесінде ауада күкірт сутектің шамадан тыс жоғары екендігі анықталды. Алайда мамандар қоршаған ортаны ластаған кәсіпорынды дөп басып айта алмай отыр. Өйткені өндірістік аумақта мекеме көп. Ал Қазазот кәсіпорны аумағында аммиактың мөлшері 1,5-2 есе көп болып шықты. Сондықтан мекемеге тексеру жүргізілмек. Еске сала кетейік, Қазазот мекемесі былтырда қоршаған ортаны ластағаны үшін 139 миллион теңге айыппұл төледі. Ертеңнен бастап тексеріс жұмыстарын жүргізетін боламыз. Нәтижесінде жаңағы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекске сәйкес әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Аса ірі көлемде бұзушылық анықталса, онда жаңағы қылмыстық жауапкершілікке тартылуы да мүмкін. Атырау облысындағы Ресей бақытына қатынайтын автомагистраль жанынан салынған айналма жолға да ненің төгілгені тексеріліп жатыр. Бұдан бұрын әлеуметтік желіде жөнделіп жатқан Ақтөбе, Атырау, Астрахань бағытындағы жолдың айналма бөлігіне мұнай төгілгені туралы бейне жазба тараған еді. Исатай ауылының маңында түсірілген, осыған байланысты облыстық экология департаментінің мамандары тексеруді бастады. Елімізден мал азығын экспорттауға 6 айға тыйым салынды. Өйткені құрғақшылық салдарынан қыста өнім жетіспеуі мүмкін. Ауыл шаруашылығы мен қаржы министрлігі бірлесіп арнайы бұйрық шығарды. Ол 23 тамыздан бастап күшіне енеді. Негізі жыл сайын 2,5 тоннадай жемшөп сыртқа сатылады. Көп бөлігі Қытай мен Түркияға тасымалданады. Ал биыл елді толқамту үшін 24 миллион тонна шөп жиналуы тиіс. Қазір бұл жұмыстың 74% орындалған. Көршілес елдерде Қырғызстанда, Россияның шекаралас облыстарында тоже жаңағы ауа райының қолайсыздығына байланысты азық жетіспеушілігі байқалады мал азығы. Сондықтан сол жаңағы облыстардан біздің өндірілетін азықты алып кету қаупі бар. Сондай жағдай болмау үшін бірінші ішкі жаңағы тұтынуды қамтамасыз ету үшін сондай жаңағы шектеу қойып отырмыз. Бензиннің бағасы тағы қымбаттады. Экономика жаңалықтарында әріптесім Ақерке Бектастан толығырақ білсе, кеш жарық Ақерке. Қайырлы кеш, Армангүл. Жанармай неше пайызға қымбаттады? Бағаның өсуіне не себеп екен? 14%-дан асады. Сарапшылар бұған Еуразиялық экономикалық одақ алдындағы міндеттемеде әсер еткенін айтады. Бұл халықтың салық бойынша қарызы 23 миллиард теңгеге жеткен. Кірістер комитетінің хабарлауынша өтелмеген ақшаның көбі көлік салығына тиесілі 21 миллиард теңгеден асады. Негізгі берешек 17 миллиард 5 миллион теңге. Қалған 4 миллион теңгеге жуық ақша өсімпұл 263 мыңнан аса азамат 1 миллиард теңгеден асатын мүлік салығын әлі төлемей келеді. Тұрғындардың жер салығына қарызы 409 миллион теңге. Салық төлеуді кешіктірген әрбір күн үшін өсімпұл есептелетінін еске саламыз. Алайда айыппұл салу да қаралмаған. Салық міндеттемесі орындалмаған жағдайда салық органдары салық берешегін мәжбүрлеп өндіру шараларын қолдануға міндетті. Банктік шот ашудан бас тарту міндеттемесі бар екенін ескерген жөн. Мемлекеттік бюджеттен және жәрдемақылар мен әлеуметтік төлемдерді алуға арналған банктік шоттарға қатысты қолданылмайды. Биыл Қазақстан Ауғанстанға құны 228 миллион доллардан асатын тауар экспорттады, алайда бір жылда экспорт үлесі 15%-ке төмендеген. Мемлекеттік кірістер комитетінің хабарлауынша саудада әсіресе бидай мен ұнның үлесі жоғары. Сонымен бірге газ, күнбағыс майы, күріш пен бұршақ дақылдары тасымалданған. Ал Ауғанстаннан келетін тауар көлемі керісінше былтырға қарағанда 2,3 есеге артқан. Дегенмен небәрі 1,7 миллион долларға тауар импортталған. Оның үштен бірі кептірілген жүзім. Сонымен бірге бұл елден тұрмыстық заттар мен топ жеткізіледі. Азық-түлік бағасы бір жылда 11%-ке өскен. Ұлттық банктің мәліметінше тауарлар әсіресе Маңғыстау облысында 12%-ке қымбаттаған. Азық-түлікке жатпайтын тауарлар құны ел бойынша 7,2%-ке көтерілді. Баға елордада шамамен 8%-ға дейін шарықтаған. Қазақстанда 4 жылда инфляцияның деңгейі рекордтық көрсеткішке жеткенін бұған дейін Ұлттық банк төрағасы Ерболат Досаев мәлімдеген. Ол инфляцияның күрт көтерілуін азық-түлік нарығындағы жағдаймен байланыстырды. Маусымда 7,9%-ке бірақ көтерілген инфляция шілдеде 8%-дан асқан еді.
Жанар жағармайдың бағасы өткен айда тағы өсті. Статистика бюросының мәліметінше ай 92 маркалы бензин 14,18%-ке қымбаттаған. Шілдеде жанармай құю бекеттерінде литрі 173 теңгеден сатылды. Петропавлда 180, Көкшетауда 165 теңгеден саудаланды. Бензиннің литрі Алматы мен Нұр-Сұлтанда 174 теңгеге шамасында. Сонымен бірге ай 95 маркалы жанармай 15%-ға қымбаттап 197 теңгеге өсті. Әсіресе Қостанайда қымбатқа саудаланып жатыр. Литрі 208 теңге. Ай 98 жанармайының бағасы 216 теңгеден асты. Ал жазғы дизель отынының құны 6%-дан асқан. Қытайда жанар жағармайға сұраныс азайған соң қаралтын құны қайта арзандап жатыр. Коронавирустың дельта штамы Қытай экономикасына соққы беріп, мұнай бағасына кері әсер етуде. Үшінші сессия қатарынан шикізат арзандап, бағасы бүгін тағы төмендеді. Сонымен Brent мұнайы 69 доллардан, WTI маркалы мұнай бағасы 66 доллардан саудаланып жатыр. Бүгінгі экономика жаңалықтары осындай. Армангүл, рахмет ағарке, біз жалғастырамыз. Кәсіпкер боламын деушілерге жақсы жаңалық. Бизнестің қыр-сырын меңгеріп қана қоймай, қаржылай қолдауға ие болатын мүмкіндік туды. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы бастау бизнес жобасына өтінім қабылдауды бастады. Енді сала мамандары 5000-нан астам қатысушыны кәсіпкерлікке баулуға ниетті. Олар білім алып қана қоймай, шағын несие ала алады. Бұл мақсатқа 22,5 миллиард теңге қарастырылған. Әр өңірде осы қатысушыларға ғана шағын несие беретін ұйымдар ашылды. Оны алу үшін кепілге қоя мүліктің болуы маңызды. Тиімді жобаға жастар, көпбалалы отбасылар, еңбекке қабілетті мүгедектер және қандастар қатыса алады. Ауылдық жерлерде біз жалпы сомасы 7 миллионға дейін несие бере аламыз. Оның ішінде қалалық аймақтарда 18 миллионға дейін, Шымкент, Ақтау және Атырау елді мекендерінде 23 миллион теңгеге дейін несиені қарастырып отырмыз. Несиенің беретін келісті шарттары бар. Ол 6%-мен беріледі. Жалпы мерзімі 5 жылға дейін. Ал енді біздің ауыл шаруашылығы саласында жүрген азаматтарда қаржыны алам дейтін болатын болса, оларға 7 жылдық мерзімге дейін несиені, микроқаржыны беруге дайынбыз. Жоғары оқу орындары оқытушыларының жалақысы жаңа оқу жылынан бастап артады. Олар кемінде 200 мың теңге алады. Бұл штаттағы ұстаздарға берілетін ең төмен жалақы мөлшері. Тиісті бұйрыққа білім және ғылым министрі қол қойды. Мұның алдында министр оқытушылардың еңбек ақысы көтерілген жағдайда олардың педагогикалық жүктемесі төмендетілуі керек дегенді айтқан еді. Бұл ғылыми қызметпен айналысуға көбірек көңіл аударуына септігін тигізбек. Ал президенттік жастар кадр резервіне кандидаттарды іріктеудің екінші кезеңі 1 қыркүйекте басталады. Оның қорытындысы бойынша мемлекеттік сектор үшін 50 адам таңдап алынады. Бұл туралы мемлекеттік қызмет істері агенттігінің төрағасы мәлімдеді. Талаптарға сәйкес үміткер Қазақстан азаматы болуы тиіс, жасы 35-тен аспаған, жоғары білімді және еңбек өтілі 5 жылдан кем болмау керек. Тағы бір жаңашылдық, кандидаттың қоғамдағы түйткілді мәселелерді шешуге қызығушылық танытуы жоғары бағаланады. Жоба үшін арнайы портал іске қосылады. Іріктеу кезеңіне бұған дейін саяси, мемлекеттік және әкімшілік корпус қызметіне тағайындалғандар қатыса алмайды. Үміткерлерде мемлекеттік тілді білу деңгейін растайтын КАЗ-тест немесе қазақ ресми тест сертификаттары болуы шарт. КАЗ-тест офлайн форматта өту қажет етсе, қазақ ресми тестті үміткерлер өздеріне ыңғайлы уақытта онлайн тапсыра алады. Жаңа әліппеде алфавит өзгерсіз қалғанымен әріптерді үйрену реттілігі ауысқан. Әрі оқу бағдарламасы бірнеше кезеңге бөлінген. Әліппеге дейінгі кезеңде балалар суреттермен жұмыс істеп, әліппе кезеңінде әріптермен буындарды сөз сөйлем құрауды үйренеді. Әліппеден кейінгі кезеңде, яғни екінші жарты жылдықтан бастап, оқулық ана тіліне ауысады. Әліппенің тағы қандай ерекшелігі бар екен, тілшіміз айтсын. Айсәуле бастауыш сынып мұғалімі, әрі биыл тұңғышын 1 сыныпқа апарады. Әліппенің мектеп бағдарламасына қайта қосылғанына қуанғанымен, тек мұқабасын өзгертіп қоймай, ішкі мазмұны да бұрынғы әліппеге сай болса деп алаңдайды. Ахмет Байтұрсынұлының әдістемесіне негізделіп әзірленген әліппенің оқу бағдарламасына қайта енуі бұл үлкен қуаныш. Өйткені әліппенің орны өте ерекше екені баршамызға белгілі. Балаларымыз әліппемен сауатын ашады. Жаңа әліппе балаларымыздың қазақ тілін қалыптасуына үлкен шынайы жауапкершілікпен келеді деген сенімдемін.
Балалар әліппемен оқиды деген хабар кең тарағанымен оқушылар әлі оқулықты қолғалған жоқ. Себебі ведомство басшысы кітапты 1-ші қыркүйекте табыстауды тапсырған. Яғни әліппемен танысу, әліппемен қоштасу дәстүрлері де оқулықпен бірге қайта енеді. Бүгін біздің қолымызға 2021 жылы Атамұра баспасынан жарық көрген әліппе түсті. Және біз оны 2012 жылғы ескі әліппемен салыстырып көрдік. Айырмашылық дизайнында да, қағазында да бар. Ал бірақ ең басты ерекшелігі Ахмет Байтұрсұлының әдістемесі негізінде екінші ыр әріпі орналасқан. Яғни бала ең алдымен ар деген сөзді білуі керек екен. Әліппенің жаңалығы мұнымен біткен жоқ. Технологияның жетістігі мұнда да енгізілген. Яғни балалар QR-кодты сканерлеу арқылы аудиожазбалар тыңдайды. Әжім, әженің әрі. Суреттер де ғимылдайды. Тапсырмаларда бұрынғыдай жалпылама берілмейді. Әр үй тапсырмасы баланың логикалық қабілетін дамытуға бағытталған, және арнайы дискте сақталған. Әрі сауат ашуға қарағанда оқулықтың мақсат міндеті де азайыпты. Сауат ашуына қолдану үстінде байқалған мәселе бұл оқу пәнінің міндеттерінің көптігі. Және осы біз оқулықты әзірлеуге баспалар әзірлеуге кіріспестен бұрын оқу бағдарламасы жасалған болатын. Ол бағдарламада аталмыш пәннің міндеттері 3 есе азайды. 5 жекеменшік баспахана әліппе оқулығын дайындап өз нұсқасын ұсынған. Комиссия ең үздігін таңдап бекітіпті. Оқулық қараша мен сәуір айларының аралығында еліміздің түкбір-түкбіріндегі 65 мектепте сынақтан өткізілді. Осылайша 2021 жылы Ахмет Байтұрсұлының әдістемесі негізінде дайындалған әліппе ұлттық құндылығымызды насихаттайтын символға айналады деп баға берді мамандар. Ағнет Балтанова, Дархан Әлібек, ұлттық арна. Жаңа оқу жылынан бастап солтүстік Қазақстандағы барлық спорт секциялары балаларға тегін қызмет көрсетеді. Мамандардың айтуынша, соңғы жылдары салауатты өмір салтын ұстанатын тұрғындар қатары көбейіп келеді. Өңірде балалар мен жасөспірімдерге арналған 27 спорт мектебі бар. Сондай-ақ Олимпиада резервінің мектеп-интернат колледжі мен 9 клуб жұмыс істейді. Биыл 2 дене шынықтыру сауықтыру кешенінің тұсауы кесілді, тағы да 5 нысанның құрылысы жүріп жатыр. Батыс Қазақстан облысының бас ауданында жаңа дене шынықтыру сауықтыру кешендері салынып жатыр. Теректі ауданының Потепное ауылында ашылған осындай нысан бұқаралық спорттың дамуына сеп болды. Сондай-ақ Шалғай ауылдарда да спорт алаңдары ел игілігіне берілді. Потепное ауылында ашылған 160 орындық спорт кешені ең алдымен жас өркен үшін үлкен қуаныш. Әр жерде жаттығатын олар енді күрес, гимнастика, баскетбол, футбол залы бар арнайы жерде шынығады. Бұрын ауылда мұндай ғимарат болмаған. Осыған дейін осы балдар деген неде осы ауыл арасында парктарда баскетбол ойнап жүрді, колледждің спорт залдарында. Қазір осындай фуга ашылып, енді кен жерде, жақсы жерде ойнайтын болып жатыр. Осындай ауылға, Потепное ауылына осындай спорт зал салынғаны өте қуаныштымыз. Өте қалай айтсам сізге, ризамыз деген. Балдарға, келешек ұрпақтарға осы мықты чемпион болуға мықты ыңғай істеп берді. Соған рахмет айтамыз. Алашаңды аспанға көтеріп доп қолайтын қара домалақтар да жасыл алаңда жаттығатын болды. Приречное мен Новопавловка ауылдарында жаңа спорт алаңдары ашылды. Ауыл аралық жарыс өткізуге де қолайлы орын. Біздің қуанышымызда шек жоқ. Енді осы ауылымыздың балдары жақсы мынарда демінетіп спорттық ойынмен ойнап шұғылданып, енді болашақ спортсмендер деп ойлаймыз. Енді еліміздің көктуын желбіретеді деп. Соңғы жылдары аудан елді мекендерінде спорт, ойын алаңдары, стрит воркаут, көше тренажері қолданысқа берілді. Жалпы өңірдегі 23 спорт мектебінде 13 мыңнан аса бала спорттың 54 түрімен шұғылданады. Ардақ Мұратқызы, Қайырбек Ерболатұлы, ұлттық арна, Батыс Қазақстан облысынан. Бүгінге келіп түскен ақпарат легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Әрі қарай ауа райы туралы мәлімет. Ауырмаңыздар, аман болыңыздар. Армысыздар, назарларыңызға 17 тамыз сейсенбіге арналған ауа райы болжамын ұсынамыз. Солтүстіктің басым бөлігінде күн ашық, Петропавлда күндіз 29, түнде 13 градус жылы. Көкшетауда ауа температурасы күндіз 0-ден 28, түнде 14 градус жоғары. Қостанайда сынап бағанасы күндіз +33, түнде +17 градусты көрсетеді. Павлодарда жауын шашынсыз көшпелі бұлт шығады, күндіз 28, түнде 15 градус жылы. Орталыққа қарай ойысақ, Қарағандыда күн күркіреп жаңбыр жауы ықтимал.
термометр бағаны күндіз 25, түнде 8 градус жылыны көрсетеді. Жезқазғанда күні ашық, күндіз 32 градус ыстық, түнде 14 градус жылы. Еліміздің шығысында көшпелі бұлт шығады, Семей мен Өскеменде күндіз 27 градус жылы, түнде плюс 11, плюс 13. Батыста күн ыстық, Оралда сынап бағанасы күндіз плюс 38, түнде плюс 17 градусты көрсетеді. Атырауда күндіз термометр бағаны плюс 36, түнде плюс 20 градусты көрсетеді. Ақтөбеде ауа температурасы күндіз 0-ден 36, түнде 14 градус жоғары. Ақтауда күндіз 33 градус ыстық, түнде 21 градус жылы. Күнгейде күн ашық, Талдықорғанда термометр бағаны күндіз 25 градус. Түнде 12 градус жылыны көрсетеді. Қызылордада ауа температурасы күндіз 0-ден 34, түнде 15 градус жоғары. Түркістанда күндіз 33 градус ыстық, түнде 17 градус жылы. Таразда күндіз плюс 29, түнде 12 градус жылы. Республикалық маңызы бар қалаларға келетін болсақ, Шымкент пен Алматыда күн ашық. Шымкентте күндіз сынап бағанасы 32 градус ыстықты, түнде 17 градус жылыны көрсетеді. Алматыда күндіз 24 градус ыстық, түнде 11 градус жылы. Нұрсұлтанда жауын шашынсыз көшпелі бұлт шығады. Күндіз ауа температурасы 0-ден 29, түнде 13 градус жоғары. Назар аударып тыңдағандарыңызға рахмет. Ұлттық арна қосулы болсын.